өндірісте жарақат алып мүгедек болып қалған арселлор метталл теміртаудың жүздеген регрессник кеншілері шахтинск қаласында жиналды олар еңбекке жарамсыздығы үшін әділ төлемдер белгілеуді талап етеді зардап шеккен кеншілердің нендей талаптары бар келесі материалдан көріп біліңіздер бұл адамдардың бірі жөтеліп екіншісі таяқтың көмегімен жүрсе ал үшіншісі мүгедектер арбасына танылған өндірісте жарақат алған немесе шақтада жүріп ауру тапқандар Дәргерлер барлығына еңбекке жарамсыздық пайызын белгіледі олардың жалақысының бір пайызын жұмыс беруші өтейді ал кейбіреулеріне сақтандыру компаниясымен бірлесіп төлейді ресми түрде заң регрессиктерді екі топқа бөледі 2015- жылға дейін мүгедектікке және 2015- жылдан кейді. Он получает 64%. Ол регрессияның 64 пайызын алады, мен 72 пайызын алғанмын. Бірақ ол менен 100 мұнға арты қалады, бұл қалай болғаны. 84, году. 84 жылы жарақат алып, аяғымды кесіп тастаған мұнда өзгелер 300-350 мұнға алады. Мен болсам 100 мұнға аламын, айырмашылық бар ма? Бірде жұмыс істедік. Біздің кәсіпорын әлде жұмыс істейді. Қазір олардың жалақысы 800 мұн. Маған 100 мұн қалай төленді, солай әлі төленеді себебі 2011 және 2015 жылдары азаматтық кодекске түзетулер енгізілді осы жылдар аралығында мүгедіктікке шыққандар үшін регрессниктер үшін төлемдер олардың кәсібі бойынша қазіргі жалақымен индекстелді нәтижесінде төлемдер бірнеше есе өзгере бастады екінші мәселе зейнеткерлікке шыққаннан кейін регрессиялық төлемдер төлеуді тоқтатқан іс жүзінде өмір бойы төленіп тұру керек еді надо просто внестиз азаматтық кодекске өзгерістер енгізу қажет бұл негізгі заңдардың бірі тек екі бөлімді өзгертсе болғаны сонымен қатар бұл үш жүзінде 2011 жылдан 2015 жылға дейін жұмыс істеді 2015 жылы олар өзгерді біз ескі заңды қайтаруды сұраймыз егер осы екі түзету еңгізілсе, барлық регрессниктар бірдей жағдайда болады біреуі қазірдің өзінде шешілуі керек сияқты Ембек министрі осы мәселені қозғаған болатын екіншісі бойынша біз әлі алға басуды көрмедік регрессник кеншілер атын тағы бір мәселе соңғы үш айда оларға медициналық әлеуметтік сараптама комиссиясында мүгедектік пайызын қысқарта бастады нәтижесінде олардың төлемдері күрт деп кеткен Қарап, бірі, басында менде 59 пайыз болды менде үш кәсіпте тапқан ауру бар радиокополя бронхтар және буындар бір жылдан кейін олар маған 35 пайыз берді мен комиссиядан не болғанын сұрадым мүмкін мен бір жыл ішінде сауғып кеттім бе олар жоқ барлығы баяқша сіздің барлық ауруларыңыз қалды бірақ бізде бұйрық бар деп жауап берді еңбек әлеуметтік қорғау және көші қон департаменті мүгедектікті белгілеу ережелері өзгерген жоқ бірақ қатаң сақтала бастады деп жауап берді ұзақ уақыт бойы олардың кәсіби зияндары болмағандықтан бұл пациенттер көптен бері зиянды жағдайда жұмыс істемегендіктен олардың жағдайы жақсы жаққа өзгереді сондықтан кәсіптік еңбекке қабілеттілігін жоғалту пайызы жақсаруда ал кеншілердің өзі біз сауығып кеткен жоқпыз деп наразылық білдірді сауықтарын жоғалтқандықтарына өздер емес кезіндегі басшылары кінәлі дейді бірақ қандайда бір себептермен олар мемлекетті құрылымдарда жұмыс берушілердің ақшасын өнемдей бастады нәтижесінде кеншілер өздерінің барлық талаптарын жазып петиция жинады да оны ел президентіне жіберетін болды дидар қалқатайғызы ирина Нинашева, Данил заславский арна